Сәлеметсіздер, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе, арнамыздағы подписация және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз қабатты ола хабарларын ұстау нәсіп етсін. Ал ендеше бастадым. Тоқаев Корея президенті Юн Сок Йолға көңіл айтты. Ол су тасқыны менен лай көшкіні салдарынан көптеген адамның қаза табуына байланысты көңіл айту жедел хатын жолдады. Табиғат апаты салдарынан болған орны толмас қайғыға ортақтасып, сізге және де жақындарыңа, айырылған азаматтарға Қазақстан халқы және де жеке өзімнің атымнан көңіл айтамын. Зардап шеккен жандардың тез арада сауығуын, із-түзсіз жоғалған азаматтардың отбасыларына оралуын тілеймін деп жазылған жедел хатқа. Еске салсақ, оңтүстік Кореяда нөсер жауын салдарынан 32 адам қаза тапқан, тағы 10 адам із-түзсіз жоғалған. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.